Достар, видеоның басында айтып кететін, давайте, достар, осы видеоның соңына дейін көріп және де каналға жазылған адамды және де комментарий жазатын болса, мен дейтін, достар, подписчиктер тақтасына қосатын болам. Яғни ол өз өзіңді видеодан көресің, достар. Сондықтан давайте осы видеоның соңына дейін көріп, каналға жазылып отырайық. Ал ендеше, достар, видеомызға қарай кеттік. Бір, екі, давай, давай, давай. Ух, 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 шама дыханияны ашу керек маған уже, иә. Так, штанга көтереміз, давай. Бір, екі, үш. Ух, шаман шаршап қалдым ғой. Йо, гантельдерді көтеріп жіберейік енді, шамалы қолым енді қызып тұр, әдемі болып. Так, осылай, давай, давай. Так, біреу, екеу, үшеу. Ух, ух, нормально, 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 нормально болып қалдым, иә, әдемі болып қалдым ғой. Так, қайтып енді шамалы гантельдерді алып, қайтып шамалы бір екі көтеріп жібереміз. Все, қайтып енді орындарына қоя салайын гантельдердің бәрін. Мә, әдемі болып қалдым енді, груша ұрайын енді, качок болу керекпін ғой. Так, бір, так, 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 на, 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 на. Так, өйстіп зомбилардың көттеріне айырамын ғой мен. Так, все, все, все. Ух, мә, жаман қызып кеттім ғой, достар. Мә, мә, күшті болып қалдым ғой кәдімгідей. Так, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, ауылда пока что тишина да. Так, жительдер енді өздерінің жұмыстарын жасап жүр бәрі, иә. Так, так, жительдер, тыныш жүріңдер. Так, жаман бассейнға түсіп қайтайыншы. Мә, жаман терлеп кеттім ғой. Так, оп, че за фигня? Ё мое, мынау не бәле тағы да? Ей, бассейнға мен суға нағып түсе алмаймын мен. Так, мына астында ПК тұр ғой, ё, біреудің жататын кроваты. Так, не болып кетті, достар? Мә, мынау тым жақсы. Бассейнға түсе қояйын деп келсем, мына жақ мынандай болып тұр уже. Так, және мына жаққа түсетін жер сияқты ғой типа. Ё мое, мынау не? Так, мына жақта, так, душевой, иә. Так, о, как раз жақсы болды ғой, достар. Қазір раковинаға шамалы қолымды жуып алайын деп едім мен, иә, шамалы жуып алайын раковинаға. Так, осылай. Так, туалет, о, туалет. Ух, ё, кайф, кайф. Жаман жаңа терлеп кеттім. Так, шамалы душқа түсіп аламыз өйстіп. Все, бәрі әдемі, әдемі. Так, қайтып сөндіріп тастаймыз да, енді қолымызды жуып аламыз. Мынау қалай, қалай шашырайды, иә? Дұрыс жөндеп қоймай ма ананы? Так, все, и енді полотенцаға қолымызды қайтып түсіріп тастаймыз. Все, достар, бәрі өте керемет болып тұр. Так, мына жерге керемет картина қойыпты ғой. Так, мына жерде, так, ПК, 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 да ну нафиг, ПК дейді ғой. Мына жақта еще үш мониторлы, күшті екен, иә, компьютер. Так, мына жерде үшеуі, мысалы, мына алдымызда тұрғанда Дискордта отырған сияқты ғой примерно. Мына жақта кәдімгі рабочий стол, мына жақта Майнкрафт ойнап отыр, иә. Мә, күшті, күшті. Так, мына жақта е, мынау сүйісіп жатыр ма, не істеп жатыр мынау? Так, мына жақта ноутбук, типа трейдинг, анау мынау бизнес, анау мынау сондай темалармен айналысады. Йо, достар, бәрі күшті, иә. Мынаны шамалы, так, скриншот істеп алайын мен енді. Өте керемет, әдемі тұр екен мына жер ше, ұнап тұр маған. Так, все, болды ау деймін, иә, все, болды. Так, скрин жасап алдым. Так, мына жерде кровать. Так, йо, мына жерде, так, сағат тұр және де кровать. Ебать, әдемі, әдемі. Және де бір шкаф тұр ғой. Мә, достар, мен так деп че то көп айтып кеттім, иә, енді вообще айтпайтын боламын. Холодильникте не бар? Холодильникте түк жоқ. Так, мына шкафтардың бәрін қарап шығайын. Шкафтарда да түк жоқ екен. Стиральный машинаға киімдерді салып қою керек еді. Мусоркада да түк жоқ екен. Окей, окей. Мына жерге, достар, мә, мына кухня дейтін әдемі істеліпті, иә. Мына жерге келіп тамағыңды жейсің, күшті бәрі ше. Достар, мен енді мына жақта пока что адам жоқ деп ойлаймын, сондықтан үйден барып, енді үйдегі заттарын, продукт, анау мынауын бәрін осы жаққа әкеліп қойсам және де осы жақта өмір сүрсем деп ойлап тұрмын, себебі мына жақта дейтін жағдай кәдімгідей жасалған екен, иә. Так, мына жақта дым жоқ. Ондай болса, мына жерде кішкене картофельдерді аламыз да, қайтып орындарына егіп кететін боламыз. Так, мына жерде кішкене морковь бар екен. Е, қалайсың, жедел? Че там, нормально, достар? Мынау маған бір күндік тамағыма жетеді по идее, или салат істеймін ба, білмеймін, өзім көремін ғой жаймен жаймен не істейтінімді. Мына жерде енді холодильникке бәрін салып қоятын боламыз. Все, бәрі әдемі. Мә, достар, мен жаман шаршап кеттім, иә. Енді, достар, осымен видеоны аяқтайтын боламын. Достар, енді сендерге видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, давайте каналға жазылып, лайк басып отырайық. Сендермен болған мен, Флекси. Ал